ақтөбелік келіншек палатада орын болмағандықтан үш жасар қызымен аурухана дәлізіне түнеуге мәжбүр болғанын айтып шағымданды тіпті науқасқа кереует те берілмеген науқас бала амалсыз орындықта ұйықтаған ал облыстық денсаулық сақтау басқармасының өкілдері бұл жағдайда балалар арасында маусымдық аурудың өршуімен түсіндіреді яғни дәрігер көмегіне жүгінгендер көбейген облыстық денсаулық сақтау басқармасындағылардың айтуынша емдеу мекемесі бар жоғы 48 орынға шақталған сондықтан басқалары амалсыз дәлізге орналастырылған